сөйлесем қорқып. Мен осы ауылға қайтып. Елімізде екі азап болса, оның бірі жемқорлық, екіншісі жол. Бұлар бір-біріне кіндігімен байланған. Қазақстандағы жолдармен жүріп өтсеңіз, жемқорлықтың иісі аңқиды, ал жол салғанда қазына қаржысын жымқыру парыз. Бірақ біздің шенеуніктер аңғал, өздері жасаған ұрлық қарлықта асфальт, бетон, құм таспен араластырып, тақтайдай тегістеп тастадық, ешкім көрмейді, білмейді деп ойлайды, соған сенеді. Алайда жылға жетпей, жаңа жолдың да, жемқорлардың да сыра ашылып қалады. Бүгін осы туралы айтамыз. Саламатсыздар ма? Сіздер Стоп жемқорлық бағдарламасын көріп отырсыздар. Студияда Жаудыр Оразхан. Алысқа кетпей Астананы алайық. Былтыр жазда сол жағалауда мен тұратын үйдің алдынан жаңа жол салынды. Құрылыс басына әкімдіктен жанына нөкерлерін ілестіріп жауаптылар жиі келетін. Қыс түспей әлгі жолға асфальт төсеп тастады. Сол жолды қазір барып қарасаңыз, көл болып жатыр. Шұрық тесік жол сіз тұратын өңірде де жетеді. Оны сіз өзіңіз де күнде көріп жүрсіз. Сонымен мұның құпиясы неде? Миллиардтар бөлінсе де жылға жетпей жолдың жұлым-жұлымы шығатыны қалай? Халықаралық және республикалық бағыттағы жолдардың ұлттық операторы Қазавтожол. Оның өзі бюджеті қазір 100 миллиардтан асады. Егер де сапаға бай айтатын болсақ, ол сапа әрине біріншіден ол тапсырыс берушінің жұмысты дұрыс атқарамауына байланысты. Көбісі айтады, мердігер кінәлі деп, өйткені мердігер істеді деп. Бірақ бақылаушы қабылдаушы орган тапсырыс беруші болып келеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жолдағы жемқорлыққа талдау жасады. Жалпы бұл салада жымқыру жоспарлау мен мердігерді таңдау кезінде басталады. Схема былай: әкімдік жол салу керек деп шешеді, белгілі бір компания мемлекеттік тапсырыс алып, жолдың құрылысына кіріседі. Кез келген құрылыс сияқты автожолға да техникалық бақылау қажет. Оны мердігер компанияның қызметкерлері жүргізеді. Жолды салғандар өз жұмысын өзі баға береді деген сөз. Әрине, мердігердің әкімдіктегілермен байланысы болады, ол сөзсіз. Сондықтан құжатқа қол қою, қабылдап алу, қаржы аудару жағда жылда мәрі жеңіл өтеді. Примерно работник технадзор одной из ТО. Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында салынған жолды мердігер компанияның қызметкері техникалық бақылаудан өткізген. Сапасы өте төмен материалдар пайдаланған. Бұған қарамастан актіге қол қойған. Ол сотталды және бюджетке 7,5 миллион теңге шығын келген анықталды. Павлодар облысында да қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында техникалық қадағалауға жауапты адамнан неге жолдың сапасына мән бермедің деп сұрадық. Мен ғимарат құрылысына жауаптымын, деді ол. Яғни жол құрылысын түсінетін арнайы маман жоқ. Қазір мәжіліс жаңа заң жобасын қарап жатыр. Сол құжатта автожолдың сапасына жауапты бөлік мамандар болады деген өзгеріс бар. Того было установлено, что были нерационально расходованы бюджетные средства в размере 77. Жолдың сапасы кімге, неге байланысты екен түсіндік. Осы жерде еске сала кетейін, сіз тұратын аймақта жол салынып жатса, оның құжаттарымен танысып, қанша қаржы бөлінгенін, қай айда аяқталып тиіс екенін сұрап білуге құқылысыз. Егер заң сыздық немесе құрылыстың мерзімінен кешігіп жатқанын байқасаңыз, антикорға хабарласыңыз. Қанша ол тексеріш орган болғанымен, ол жергілікті тұрғандардан артық ешкім білмейді. Өйткені олар сол жерде тұрады, әр тесікті біледі жолдың жергілікті тұрғын. Қай жерде яма бар, өйткені былай жүріп келатып уже 100 метрден кейін бұрылу керек деп өздеріңіз білетін шығарсыз. Былай жолда жүрген кезде айтып тұрады, ана жерде яма бар деп. Сол жергілікті тұрғын артық негізі ешқайсысы білмейді. Сондықтан сол жергілікті тұрғындардың қандай вовлеченность дейді ғой, соны арттыру үшін жаңағы мүмкін әкімшілікке жаңағы обращение жасап, әкімшілік мысалы тек қана бүйтіп басқа органға жере салмай, мүмкін өзінің құзыретінде бір шешім қабылдау керек шығар. Сондай бір нормалар орнықтыру керек деп ойлаймын болашақта. Жол азабын жүрген көреді. Алматы облысында діттеген жеріне жете алмай әбден шаршаған жұрт қайқа суындағы жолды жауып тастауға дейін барған. Бәрінен де трассада мүгедек болып қалғандар мен өмірі қиылғандардың статистикасы адам шошытады. 2022 жылы Кеген ауданында жол көлік апатынан 43 адам жарақаттанып, 10 адам қаза тапқан. Былтыр 27 жолаушы жарақат
жарақаттанып, екі азамат қайтыс болған. Мәжіліс депутаты Жанар Бегашымжан осы мәселені көтеріп антикордан Алматы облысындағы бірнеше ауданның жол құрылысын тексеруді сұрады. Халқының асуы ең үлкен азап шегіп атқан халықтың сол үлкен асуы қыста да, жазда да маңызды асулардың бірі. Қайқы асуы дейді, кеген асуы дейді ел халықтың ішінде. Сол тым тәуір жасалған жолды қайтадан бір жылдан кейін қырып тастады Қазақ-қырғыздың шекарасы. Ол жерде 17-23 шақырым жол. Бұл енді ең маңызды біздің екі ортадағы туристерге де ел халыққа да тиімді жолдардың бірі. Ол да ең 17-ші жылдан басталған жұмыс 23 шақырым. Енді 23 жылы 6 жылда зорға аяқталды. Ол 23 шақырым. Оған бөлінген қаржыны мен шатаспасам 3 миллиардқа жақын, 2,5 миллиардтай қаржы. Енді бұл дейтін үлкен дүние ғой. Жол дейтін Қазақстанның хан тамыры ғой. Ал бойыңызда бір тамырыңыз үзілсе, ол қандай жағдай болады? Сондықтан бүкіл Қазақстанның сан түкпірінде тек қана болған емес, мысалы Орал өңірінде мен Бөкей Орда жаққа барып, мынау Орал мен Бөкей Орданың арасындағы 600 шақырым жолдың әлі міне 20-30 жылдың көлемі болды. Әлі соның 60% жол әлі жасалған жоқ. Бизнеске жол жобасы аясында шағымдардан көріп отырмыз. Шенеуніктердің жеке қызығушылығы болмаса, тендерден тапсырыс алған кәсіпкерге жұмыс ақысын төлеу және құжаттарын қабылдап уақытылы қол қоюлары қиын. Ал өздеріне керек кезде арбаның алдына түсіп асығады. Әділдік жолы қоғамдық бірлестігіне Батыс Қазақстан облысының тұрғындары осы тектес мәселеге қатысты шағым түскен. Батыс Қазақстан облысында мердігер 44 миллион теңгені бюджетке қайтарып берді атқарылмаған жұмыстар үшін. Ол жерде де мердігер тапсырыс беруші жаңағы мердігерге аударып жіберген жаңағы жолдың обочина еді ғой, соған үстіне төлеп жүрген ақшаны, сол сумманы қайтарып берді. Ондай қазір таңда оның тек қана барып көрмесең, былай порталдан көре алмайсың, өйткені ол андай көзбен көретін жұмыс. Оны ешқандай фиксация жүрмейді, ешқандай. Оны құр мердігермен құр тапсырыс беруші білетін мәселе болып табылады. Бұл көзге көрініп тұрған заңсыздық болғанымен қылмыстық іс қозғалмаған. Шығын толық қайтарылса, мемлекетке залал келмесе, жауаптылар қатаң жазаға тартылмайды дейді заңгер. Ал жазаның жеңіл екенін көріп отырған өзге шенеуніктер үйреншікті әдетін жиі қайталайды, қорықпайды. Негізі жол сапасын тексеретін ұлттық орталық бар. Әкімдіктегілер орталық қызметін сатып алады, міндетті түрде емес, ерікті. Жол салуға тапсырыс беруші әкімдік өзі, сондықтан шенеуніктер ақысын төлеп отырып, өзін өзі тексеруге аса құлықты емес. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет автожолдардың сапасына жауапты осы ұлттық орталықты республикалық бюджеттен қаржыландыру қажет деп есептейді. Сол кезде әкімдік пен орталық арасында байланыс болмайды. Практически ничем не урегулировано, у нас так называемые... Шұқырларды жамау, жөндеу мүлдем реттелмеген. Бұл жерде де бақылау да талап та жоқ. Қалада жүргенде шұқырларды жамап жатқанын көрес. Бұл жұмыстың кепілдік мерзімі жоқ. Әрине, мұнда да жемқорлық тәуекелдері болуы мүмкін. Бүгінде орындалған жұмыстың актісін тапсырыс беруші мердігер техникалық бақылауға жауаптылар қабылдайды. Шешім жабық қабылданғанда жемқорлық жүреді. Создавать определенные коррупционные риски. Ал республикалық маңызды жолдарға жауапты Қазавтожолдың жағдайы да бәрімізге мәлім. Былтыр бұл мекемеде бірнеше лауазымды тұлға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазавтожолдың басшылығына адамдар осы тәуір кадрлар кеп тұрақтамайды. Жарты жыл сайын, жыл сайын ауысады да жатады. Бір дұрыс маман, дұрыс кадр келіп тіпті, сосын мен өзім көзқарасым, жолда жолшы мамандар жұмыс істеу керек. Келіп, сіз қараңыз да, оны бірде заңгер басқарады, бірде қаржыгер басқарады. Қаржыны енді тиімді санау дұрыс, бірақ жолдың маманы керек қой, жолдың сол салада жүрген азамат басқару керек. Сол аяқтай жүріп-жүріп басқару керек. Астанада қарап отырып, терезеден қарап отырып басқаратын емес, мен өңірлерді аяқтай жүріп көріп, сол тікелей жолға Қазақстанның жолына жауапты мемлекеттік орган болғандықтан, уәкілетті орган болсын, ведомстволық орган болсын, тікелей сол жолдың маманы басқару керек. Шынында да Астанада жылы кабинет, жайлы креслода отырған адам іш құрылысыңды ақтарып, бауыр мен бүйрегіңнің орнын ауыстырып жібере жаздайтын шұрық тесік жолдың азабын сезе қоймайды. Мұның бәрі жемқорлық пен жауапсыздықтан шығып отырған мәселе ғой. Ал жол құрылысындағы жылдарға жалғасқан жемқорлықты ешкім түбегейлі жеңген жоқ. Сондықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ұлттық банк және өзге де жауапты министрліктермен бірлесіп цифрлық теңгенің көмегімен
ақшаны бояу тәсілін пайдаланып көрмекші. Жоба пилот ретінде республикалық маңызы бар жолдарға бөлінген қаржыны бақылаудан басталады. Өйткені жол экономиканың күре тамыры, ол еш дәлелуді қажет етпейді. Енді бар үміт осы жобада. Құрметті көрермен, сіздер «Стоп жемқорлық» бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда жұмыс деген Жәудір Оразхан. Жүздескенше. Ойла жемқорлыққа. Мен ауыл жақа айтты, неге?